Солтүстік Қазақстанда өзен көлдерді оттегімен байыту жұмыстары жылдағыдан ерте басталды. Табиғат жанашырларының айтуынша, қалың қар мен көк мұздан балықтардың танысы тарылып, оттегі жетпейді. Әсіресе таяз су қоймаларында ауа аз. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Марушкина таяз көлдердің бірі, тереңдігі 5-6 метр. Мұз астында тұқы мен мөңке балықтары жүзіп жүр. Қытымыр қыста оларға оттегі ауадай қажет. Самое главное, что ветровик не шумит. Рыба подходит и смело дышит. Александр Ленив оттегі қорын байытудың тиімді тәсілін ойлап тапты. Ол көлдің ортасына осындай желдеткіш орнатып, ауаны табиғи жолмен алып отыр. Құрылғы аязда да айнала береді. Желдеткіш диірмен секілді желдің күшімен жұмыс істейді. Бұл үлкен үнем. Жанар жағармай жақпаймыз, яғни экологиялық жағынан да тиімді. Құрылғыны құрастыру үшін қаңылтыр бөшке, темір терсек және ағаш қана пайдаланылған. Тынысы тарыққан балықтар түнде осы ойыққа келіп демалады екен. Қолдан жасалған құрылғының тағы бір артықшылығы көктемде көл шетінен емес ортасынан бастап ерейді. Бұл балықтардың аман есен қыстап шығуына мүмкіндік береді. Балықшылардың айтуынша мұздың қалыңдығы 50-60 сантиметр. Қарда көп. Бұл ондағы оттегі қорын азайтып жіберген. Сондықтан су маржандарын құтқару жұмыстары ерте басталды. 40-тан астам көлде тұншығуға қарсы іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Ол мотопомпалар мен су айдау, ұңғымалар қазу. Бұл жұмыстар көбінесе бағалы балық түрлері мен балықтандырылған су айдындарында жүргізеді. Өңірде 200-ден астам көл жалға беріледі. Су қоймаларында қар тоқтату жұмыстары да қатар жүріп жатыр. Әйтпесе, көктемде балықтар мұз астында қалуы мүмкін. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Хабар 24.